Достар, бізде ремонтта қазір сіздерге после видеосын көрсетемін, до видеосын осы аккаунттан көріңіздер. Мен папаға подписаться етіңіздерге описание жазып қазір көрсетемін. Вот, достар, осындай болды. Мына шеттерге кафель. Сын новый люстра. Да, папа? Привет, достар. Привет, достар. Лестница сын мында. Мында люстра. И достар, біздер мына шетке осының жоғары жағын қоямыз, короче. Әдем болды. Люстра прям күшті. И вот, достар, күшті. Полный готовая емес еще. Нормально вроде. Достар, всем пока. Лайк посудай, потом комментарий, да? Всем пока. Достар.